жаңалықтарымызды шетел ақпаратымен жалғастырамыз ливияның трипали қаласындағы әскери мектепке әуеден соққы беріліп 30 курсант қаза тапты тағы отыздан астам оқушы жарақат алды шабуылды кімдер жасағаны белгісіз әскери мектеп файз сараж басқарған ұлттық келісім үкіметінің бақылауындағы ауданда орналасқан оқиға қала халқының наразылығын туғызды айта кетейік Триполи шаһары шығыстағы ұлттық парламент үкіметін қолдаған маршал халифа хафтар әскері былтыр сәуір айынан бері шабуылдап келеді желтоқсан айының ортасында хафтар трипали үшін шешуші шайғас басталғанын жариялады